Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін 6 сабақта біз фонетика әлеміне саяхат деген тақырыпты өтеміз. Мерей, тыңдашы, айналамыздан саған түрлі дыбыстарды естіледі. Ұшып бара жатқан ұшақтың гүрілі, желдің гуілі, судың сылдыры, иттің үрген дауысы, құстардың сайрағаны, күннің күркірегені, ағаш жапырақтардың сыбдыры, тағы да басқа көптеген дыбыстар естіледі дейді. Сонда бұлардан басқа тіл дыбыстары да бар емес пе? Олар бір-бірімен бірігіп мағыналы сөз жасайды. Тіл дыбыстарын естиміз әрі айтамыз. Осы тіл дыбыстарының жасалу, айтылу, естілуін, буын, екпін, интонация мәселелерін тілдің фонетика саласы қарастырады. Саяхатымызды тіл дыбыстарынан алдыңғы сыныптарда өткен материалдарды қайталап еске түсіруден бастаймыз. 25-ші тапсырма. Көбелек, шың, ұлан, ер, жапырақ, өлке, көгершін, пияз, киік. Енді тапсырма. Әр сөзде неше дыбыс, неше әріп барын айт. Қай сөзде дыбыс пен әріптің саны бірдей емес? Дыбыс пен әріптің бір-бірінен өзгешелігі неде дейді. Бірінші көбелек сөзі. Көбелек 7 әріптен тұрады және 7 дыбыс. Шың 3 әріп, 3 дыбыс. Ұлан 4 әріп, 4 дыбыс. Ер 2 әріп, 2 дыбыс. Жапырақ 7 әріп, 7 дыбыс. Өлке 4 әріп, 4 дыбыс. Көгершін 8 әріп, 8 дыбыс. Пияз 4 әріп, 5 дыбыс. Киік 4 әріп, 4 дыбыс. Яғни дыбыс айтылады және естіледі. Ал әріп көреміз және жазамыз. Яғни айтылып естілетін тілдік құбылысты дыбыс дейміз. Дыбысты айтамыз және естиміз. Ал дыбысты таңбалау үшін алынған белгіні әріп дейміз. Әріпті жазамыз және көреміз. 26-шы тапсырмаға қарайық. Сызба бойынша тіл дыбыстары туралы білетініңді айт дейді. Қараңдар, дыбыс дегеніміз дауысты және дауыссыз болып бөлінеді. Дауыстыға жуан және жіңішке болады. Ал дауыссыз қатаң, ұяң және үнді болады. Ал енді жуан дауыстыларға а, о, асты сызылатын және у кіреді. Ал енді жіңішкеге ә, е, и, у кіреді. Ал енді дауыссыз дыбыстарды айтып шығайық. Қатаң к, қ, п, с, т, ф, х, ч, ц, ш, щ. Ал енді үндіге и, л, м, н, р, у кіреді. Ал ұяңға б, в, г, д, ж, з, х кіреді, жиһаз дегендегі. Дыбыстарды айтып шықтық. Енді 27-ші тапсырмада мәтінді тыңда дейді. Бұлт өзеннен су алса, кейде сіркіреп, кейде нөсерлеп жауатын жаңбыр қайдан шығады? Шағын бұлақтар, үлкен өзендер қайда барып құяды? Осы сулардың біразы егінді суарғанда, жазық жайылымға жайылғанда, жерге сіңіп, жер астындағы су қорына қосылады. Содан кейін бастау немесе құдық арқылы қайтадан жердің бетіне шығады. Ал кейбіреуі үлкен көлдерге құяды. Көл айдыны арқылы буланады да бұлтқа айланады. Содан соң жаңбыр болып жерге қайта жауады. Бабаларымыздың бұлт өзеннен су алса ғана жауады дегені содан шығар дейді. Спандияр Ақаевтың кітабынан алынған екен. Енді тапсырма, сұрақтарға жауап бер. Бірінші сұрақ не туралы? Жаңбыр туралы. Екінші сұрақ нелер туралы? Шағын бұлақтар, үлкен өзендер туралы. Үшінші сұрақ, жер астындағы су қорына нелер қосылады? Сулар, жаңбырлар, өзендер. Төртінші тапсырма, су жердің бетіне не арқылы шығады? Бастау, құдық арқылы. Бесінші тапсырмада кейбіреуі қайда құяды? Үлкен көлдерге. Алтыншы тапсырмада көл айдыны арқылы не істейді? Буланады. Жетінші тапсырма, бабаларымыз бұл туралы не деген? Бұлт өзеннен су алса ғана буланады деген. Қарамен жазылған сұрау мағынасындағы сөздерге жауап болатын сөздерден тірек сөздер қатарын құра дейді. Тірек сөздер қатарын құруымыз керек. Мына нелер, не, қайда, не істейді деген сұрақтарға. Жаңбыр, шағын бұлақтар, өзендер, құдықтар, бастау,
буланады. 28-ші тапсырмада 18-ші беттегі мәтіннен нақыл сөзді тауып жаз, сол сөйлемдегі сөздерге үлгі бойынша дыбыстық әріптік талдау жаса дейді. Ол жерде қандай нақыл сөз бар еді? Бұлт өзеннен су алса ғана жауады деген сөз. Енді қараңдар, жазбаша талдау үлгісі. Дауыстыны д әрпімен, ұяң дауыссызды ұ әрпімен, қатаң дауыссызды қ әрпімен, үнді дауыссызды ү әрпімен бағдарсыздық арқылы белгіле. Бұлт деген сөзді. Енді бірінші буын бір буын болады. Бұлт дегенде бірақ буындық сөз. 4 дыбыс және бір дауысты бар. Енді ауызша талдау үлгісін қараңдар. Бұлт сөзінде бір бұлт, 4 дыбыс, оның біреуі дауыссыз, дауысты, үшеуі дауыссыз, және 4 әріп бар. Сөздің бірінші дыбысы Б ұяң дауыссыз, О жуан дауысты, Л үнді дауыссыз, Т қатаң дауыссыз. Енді ары қарай біз талдауымыз керек. Бұлтты талдадық, Енді өзеннен деген сөз талдайық. Өзеннен, яғни 3 буын бар, 3 буын, өзеннен 7 дыбыс және 3 дауысты болады. Енді бұл жерде бағана айттық қой, дауысты, ұяң, үнсіз деген ұяң, қатаң, үнді дегендермен қарайтын болсақ, бұл жерде дауысты бар екен, және не бар? Ұяң бар, қайтадан дауысты, одан кейін үнді және дауысты бар. Енді суды алайық. Су, бұл жерде бір буын су, 2 дыбыс, бір дауысты бар ішінде. Енді бұл жерде қатаң қ және дауысты д деп не істейміз, талдаймыз. Одан кейін бұлт өзеннен су алса, алса деген сөзді, алса дегенде 2 буын бар, 4 дыбыс бар және 2 дауысты әріп бар. Бұл жерде А дауысты, Л үнді, С қатаң, А дауысты болады. Енді ғана деген сөз. Ғана 2 буын, 4 дыбыс, 2 дауысты бар. Ол жерде бірінші ұяң болады, одан кейін дауысты болады, одан кейін үнді болады, одан кейін дауысты болады. Ең соңғы сөз жауады. Жауады дегеніміз 3 буын, 6 дыбыс, 3 дауысты болады. Бұл жерде ұяң, дауысты, үнді, дауысты, ұяң, дауысты болады. Балалар түсінікті болды деп ойлаймын. Енді 29-ші тапсырмаға қарайық. Сызық бағытымен бастапқы бір әріптен кейін 2 әріп тастай отырып оқығанда мәтел шығады. Мәтелді түсініп оқы дейді. Қараңдар, 2 әріп тастап оқисыңдар, бірінші Т тұр, Ы мен Д-ны тастаймыз да У, ту, Д мен Ні тастаймыз да Ғы. Туған жердің ауасы да шипа деген мәтел шығады екен. Енді шыққан мәтелдегі сөздерге ауызша және жазбаша фонетикалық талдау жаса дейді. Енді қараңдар, қалай талдау жасаймыз? Туған дегеніміз 2 буын, 5 дыбыс, 2 дауысты дыбыс бар. Қатаң, дауысты, ұяң, дауысты, үнді. Енді жердің 2 буын, 6 дыбыс, 2 дауысты. Ұяң, дауысты, үнді, ұяң, дауысты және ұяң болады, үнді болады. Енді ауасы 2 буын, 5 дыбыс, 3 дауысты болады. Бұл жерде дауысты, үнді, дауысты, қатаң, дауысты болады. Шипа сөзі 2 буын, 4 дыбыс, 2 дауысты. Қатаң, дауысты, қатаң және дауысты. Содан кейін бізге айтады, мәтелден бірде дауысты, бірде дауыссыз болып тұрған дыбысы бар сөздерді тап дейді. Ол ауасы деген сөз, бір дауысты, бір дауыссыз, және шипа деген сөз, ол да бір дауысты, бір дауыссыз сөздер. 6-шы сабағымыз да осымен аяқталды. Бәрі түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.